Фарида Жүнісова көпбалалы ана, баспана кезегінде 2014 жылы тіркеліпті. Оның көптен күткен арманы орындалып, үш бөлмелі пәтер қожайын атанды. Ол 20 жыл бойы 4 баласымен пәтер жалдап, қалтасынан қағылып келгенін айтты. Жаунады, мұны баспана беріп атқандарымыз, мың алғыс сіздерге. Өте қуаныштымыз, қуанышымда шек жоқ, біресе сенейін деп, біресе сенбей бір түрлі болып отырмын әлі. Бұл жерге ақша төлейсіз бе? Я енді айына төленеді 12378 теңге ма төлеп тұрады екен. Ал су, газ, свет? Оны отдельно өз біз төлейміз, өз пайдаланған екен. Бар ма қосылған ол бар? Газ өздерін қосасын деп тұр, ал басқасы қосылып тұр деп. Арғай өзіміз жасап аламыз енді Алла білсе. Тұран шағын ауданындағы 12 арендалық тұрғын үйдің құрылысын корпорация City Строй мен Отау Строй жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жүргізген. Бүгінде мұндағы баспананың біразына тұрғындар қоныстанып үлгерген. Тұрғын үй басқармасының басшысы жыл соңына дейін 976 азаматты сатып алу құқығынсыз арендалық пәтермен қамтамасыз ететінін айтты. Қазіргі таңда оның 682-сі қолданысқа берілген. Шілде айында біз комиссияның отырысы өткен болатын. Ол жерде 74 пәтер бойынша тиісті шешім қабылданды. Оның ішіндегі бізде 28-і көпбалалыға, 39-ы бізде жаңағы әлеуметтік әлсіз топтар дейді. Оның ішінде бізде жаңағы толық емес отбасы бар, жаңа инвалидтер бірінші топ, екінші топ инвалид асыраушылар бар және пенсионерлер бар. Және үшінші бізде 7 пәтер жетімдерге берілді. Бұнымен біз әрине тоқтамаймыз, бізде жоспар бойынша тағы да пәтерлер беру көзделген, бірақ оны біз бүгін таңда құрылыс басқармасынан күтіп жатырмыз, біз құрылыс басқармасынан қалай ол үй бітіп келгеннен кейін біз тарап береміз ол үйді. Айта өтейік, Шымкент қаласы бойынша бүгінгі таңға дейін 45 мыңға жуық азамат үй кезегінде тұр. Сала мамандарының айтуынша бұл цифр ай сайын жобамен 600-ге өсуде. Нұрлан Пайызов, Нұрланбек Саидов, Роман Пірімқұлов, Нар Ньюс.